Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Алиясқызы. Ал бүгін талқылайтын тақырыбымыз ол сейсмология саласына қатысты осының ішіндегі ең өзекті проблема, яғни кадрлар мәселесі. Алматыда болған зілзаланы алдын ала болжауға мамандардың тапшылығы себеп болды деп айтылып жатыр. Бұл қаншалықты рас? Кадр тапшылығы осы саланың алға жылжуына расымен кер әсерін тигізуде ме? Бұл сұрақтарға дәл қазір Skype байланысқа шыққан сала мамандарынан жауап алуға тырысамын. Ендеше таныс болыңыздар. Skype байланыста Әлқуат Нұрмағанбетов, геология, минералогия ғылымдарының докторы, профессор. Сәлеметсіз бе? Жансая Досымбекова, Алматы қаласы орталық сейсмологиялық обсерваториясының басшысы. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Уақыт тауып, Skype байланысқа шыққандарыңызға алдын ала алғысымды білдірем. Сонымен осы аптада елді дүрліктірген Алматыдағы зілзалаға қатысты көп деген қазір былайша айтқанда ақпараттар таратылып жатыр. Оның бірі жалған болса, оның бірі тексерілмеген, арасында я айтылып жатқан негізделген ақпараттар да бар. Осыны қазір халыққа түсіндіріп беру үшін басты мәселені ашып алсақ, ол кадр мәселесі. Әлқуат мырза, сіз енді біздің еліміздегі ең мықты мамандардың бірісіз. Мамандардың бірегейісіз. Сіздің ізіңізді басатын, саланы құлдыратпайтын толқын қазіргі кезде бар ма? Осы сұрақтан бастайықшы. Кеше жарық, құрметті көрермендер, алдымен жаңағы 23-ші күні түнде болған испандық Алматыдағы жер сілкіністері осы саладағы көптеген кемшіліктердің бетін ашты. Оны кеше қаладағы жиналыста президенттің өзі де анық айқын көрсетті, жолдарын айтты, енді осы саладағы мамандар соған жұмыс істеуі керек. Алдымен айтарым, мына елімізде ұлттық қауіпсіздік деген бар. Сейсмологиялық қауіпсіздік деген ұғым бар. Міне, сейсмологиялық қауіпсіздік осы ұлттық қауіпсіздіктің бір құрамдас бөлігі болып саналады. Ал ол болса, бүгінгі таңда осы саладағы жүргізіліп жатқан ғылыми өндірістік зерттеулерге тікелей байланысты. Бұны жүргізетін білікті білімді мамандар. Кеңес үкіметі кезінде кадры решаются деген қанатты сөз болған. Бұл қағида қазірде өте өзекті мәселе. Өйткені бүгінгі таңда сейсмология институтында қазір енді бұл мына төтенше жағдайлар министрлігіне қарайды. Кадровый голод деген ұғым пайда болды. Өйткені бұл салада білікті мамандар азайып кетті. Тіпті жоқ деп айтуға болады. Ғылыми жұмыстардың деңгейі төмендеп бара жатыр. Жас мамандар жетіспейді. Жоқтың қасы. Сондықтан да осы мәселелердің барлығы мына мені осы саланың бір негізін салушылардың бірі көп ойландырады. Өзі мына ғылым академиясының құрамында ертеректе Қазақстанда ғылым академиясының құрамында 1976 жылы құрылған бұл институт. Содан бері институт бірталай күйзеліске ұшырады. Кейін ғылым академиясы таралғаннан кейін бұл алдымен комитетке берілді, ғылым комитеті, онан кейін Сәтбаев университетіне берілді. Бүгінгі таңда 2 жылдай болды осы төтенше жағдай министрлігіне ауысқанына. Қазір төтенше жағдай министрлігінің өзінің жүргізетін өзіндік зерттеулері бар. Бұл негізінде іс жүзінде жүргізетін өрт қауіпсіздік, өнеркәсіптік қауіпсіздік, төтенше жағдайлардың алдын алып ескерту, сондай мәселелер. Ғылыми бұл саладағы мамандар ол жерде. Немесе мамандар сейсмологияның жоқ төтенше жағдай министрлігінде. Сондықтан келешегі бұл институттан қарай болады деген күмәнде бар. Ғылымның дамуы қалай болады осы төтенше жағдайлар министрлігі, осы ойландырады мені негізінен. Жансая ханым, ағамыз айтып отырғандай, сіздердің орталықтарыңызда маман тапшылығы байқала ма? Әрине, Әлқуат ағай дұрыс айтады, қазір сейсмолог мамандар жоқ. Бұрынғы істеп жатқан ақсақалдарымыз бізге беріп жатқан тәжірибелері бар, бірақ ол кісілердің өздері уже біраз жасқа келіп қалды. Жастар бұл салаға келмейді.
себебі қызығушылық жоқ немесе жаңағы жалақылары төмен болғандықтан бұл салаға көп жастардың келе бермейтіні бар. Және де Әлқуат ағайдың бастамасымен Қазақ ұлттық техникалық университетінде 2002 жылы сейсмология мамандығы ашылған. Мен сол мамандықтың екінші жылғы түлегімін, 2008 жылы бітіріп шықтым. Одан кейін бұл мамандық жабылды. Себебі мұнша мамандарды жұмыспен қамту мүмкін болмады. Және сейсмологияда ол кезде айлықтары төмен болды. Сонымен бізді бен бітірген түлектердің көбісі қазір әр салада жүр. Бізге тек қана сейсмолог емес, сонымен қатар геофизиктер керек, биологтар керек, химиктер керек, және де мына аспаптарды жөндейтін электроник мамандар, инженерлер қажет. Олар да бізге өте тапшы. Дәл осы мамандардың жетіспеушілігі зілзаланы болжауға өз әсерін тигізе ме, Әлқуат аға? Тікелей тигізеді. Өйткені сейсмология дегені өзі күрделі ғылымдардың бір саласы. Бұнда тек қана өндірістік дала жұмыстарымен станция қойып, олардың жұмыс істеуін бақылау, жаңа жансая айтқандар, инженерлік мамандар, сонымен қатар ғылыми жұмыстар там жүру керек. Өйткені бұл ғылым саласын теориялық эксперименталдық деп атайды. Теориялық ғылым мен эксперименталдық ғылым екеуі бір бағытта, бір қадам арасы бір қадам болса да, бір бағытта жүру керек. Сонда ғана біз келешек бұл ғылым саласының дамуына өзіміздің үлесімізді қосамыз. Енді жаңа кадр мәселесіне ары қарай жалғастырсақ, еліміздің кеңес үкіметі кезінде осындай мекемелер болған, организация двойного подчинения дейді. Егер де сол ғылыми институттың құрамында үлкен экспедиция бар біздің, оның экспедицияның ауқымды адам саны жоғары 300-ге дейін барады адам саны. Бұлардың негізгі мақсаты жүргізетін сол станцияларды қойып, солардың алынған деректерді өңдеу, талдау сөйтіп, ғылыми лабораторияға беріп, әрі қарай ғылымның дамуына себепкерші. Сол салада сол экспедиция бүгін барлық жаңағы деректермен қамтамасыз ететін. Осы екеуін сол кеңес кезінде ғылым жағын ғылым академиясына беретін де, алдында өндірістік жағын министрлікке беретін, екеудің арасын келісімшартпен біріктіріп, сейсмологияның дамуына үлкен әсер ететін бұл. Жаңа айттым, екі жылдай болды, төтенше жағдайлар министрлігінде институтта экспедиция соған берілді. Бірақ жаңа айттым ғой, енді қайталап айтқаным тағы да болмас, ғылым мен айналысатын төтенше жағдайлардың мүмкіндігі жоқ, олардың өз жұмыстары да жетіп жатыр. Енді сол ғылым тұрақталып, арман қарай дамымай қаламады деген ойландырады мені. Сондықтан енді солай қарап, жаңағы мен айтқандай двойное назначение дейді, ғылым жағын академия жаңадан ашылды ғой, енді ғылым академиясы кеше президенттің жарлығыменен президенттің жанында жаңадан ғылым академиясы ашылды. Ғылыми институттар болу керек, соның құрамымен тікелей байланыста болса деген ойым бар. Соған ғылым жағын ауыстырып бір қадам жасасақ, мүмкін келешекте оның үлкен әсері болуы ықтимал. Жансая ханым, сіз қалай ойлайсыз, жалпы бұл саладағы мамандарға сұранысты қалай арттыруға болады? Сұранысты арттыру, жалақыларын көбейту керек, және қалай десем болады екен, бұл мамандарды жарнамалау керек. Сейсмология деген мамандыққа қазір ондай мамандықтың бар екенін де көп адамдар біле бермейді, сондықтан да біраз сондай ақпараттарды тарату керек. Сонда біздің жастарымыз мектепте мүмкін профилактикалық жұмыстар жүргізу керек, сол кезде оқушылардың осы мамандыққа деген қызығушылығы арттырады ма деп ойлаймын. Ал өзге мемлекеттерде қалай екен, осы мамандарға сұранысты қалай арттырады екен, Әлқуат аға?
біздің еліміздің 35-40 пайызы жерінде, 40 пайыз жерінде 6 балдан жоғары жер сілкінісі болу қауіптілігі бар. Ал оңтүстіктегі Алматы облысы, Жетісу облысының бірқатар жерлерінде 8-9-дық балдық күшпенен болатын сілкіністер қауіптілігі бар. Және де кейін кезде мұнай-газ кен орындарын қарқынды игеру, қатты пайдалы қазбалардан осыған байланысты тихоногендік дейді, қоздырылған жер сілкіністері пайда болып жүр. Бұл салаға да маман керек. Міне жалпылай айтқанда табиғаттың мұндай дүлей апаты жан жақты зерттеу керек. Оны зерттейтін кім? Алдымен білікті білімді мамандар осы саланың. Мына кешегі сілкіністен кейін 5 балдық аса қатты да болды деп айтуға болмайды. Енді осы саладағы мамандардың жетіспеуінің өзі анық ашылып көпшілікке мәлім болды. Өйткені бұндай кезде сол мамандардың өзі жан жақты жұмыс істеп халықты осында толқуға апармау керек. Бұл үшін насихат, профилактикалық жұмыстар өте маңызды. Бұл салаға да білікті білімді мамандар керек. Міне осылардың бәрі жансая айтып кетті. Мамандарды тезірек шақыру үшін әрине арнайы жұмыстар жүргізілу керек. Жансая айтқандай 2002 жылы 2001 жылдан бастап мен сол кафедрада қосымша осында мамандық ашып оны жан жақтан мамандар ол кезде шақырылды. Ғылым докторлары, ғылым кандидаттары қазір олардың көбісі дүние салды. Қалғандары қартайып пен сияқты үйлерінде отыр. Зейнеткерлер қазір осы салада соларды оқытатын ұстаздардың өзі жетіспейді. Жоқтың қасы. Бұл сұрақта өте маңызды сұрақ. Менің талай рет осы кафедрада профессор болып жүргенімде жоғары жаққа жазған хаттарымның барлығы жауапсыз қалды. Енді аумалы төкпелі заман болды ғой, мүмкін сонан да шығар деп ойладым. Қазірде бұл салаға кешегі президенттің тапсырмасымен өте жоғары көңіл бөлгені тиісті болдырмын. Шынында да бізде осы зілзала болған кезде шынайы тексерген ақпарат тарату үшін саладағы мықты мамандарды іздедік. Өкінішке орай табу қиынға соқты. Санаулы өздеріңіз сияқты адамдардан басқа нақты жақсы ақпарат беретін, осы сала бойынша зерттеу жасай алатын адамдар табу қиын болды. Бұл да бір жағы бізге осы саладағы кемшілікті көрсетіп берді. Тағы бір айта кететіні, болашақ бағдарламасы бойынша қаншама білімді жастарымыз шетелге барып, білім алып келіп жатыр. Бірақ өкінішке орай ол жерде де нақты сейсмология мамандығын оқып келген жастар жоқ екен. Олардың дені енді барғандары тек қана жер асты қазба байлықтарын зерттегендер, мұнай бойынша оқып келгендер. Енді неге осы саланы міндеттеп па, білмедім енді қай жағынан болсын, әйтеуір қоспасқа. Өйткені аға, сіз өзіңіз де айтып отырсыз, біздің еліміз сейсмологиялық қауіпті аймақта тұр. Ол сақтасын дейік, бірақ ертелі кеш бұл жағдай қайталануы мүмкін. Сол кезде мамандардың тапшылығы тағы да байқалып қалмас үшін не істеуіміз керек бұдан басқа? Қазірде мына жоғарғы оқу орындарында мамандарды үш сатыда дайындайды. Ол көпшілікке мәлім. Алдымен бакалавриат, екінші магистратура, үшінші докторантура дейді. Енді қазіргі тапшылықты еске алатын болсақ, бірде магистратура бакалавриатураға түсіріп, ертең оны дайындап шығамын дегенше біршама уақыт керек. Жақсы өтеді. Сондықтан менің ойымша бүгінде осы салаға жақын мамандар бар, мамандықтар бар. Геофизика деп біздің баяғы ертеде бітірген, басқа да теоретикалық университеттерде бар. Осылардан балаларды ішінен таңдап алып, магистратураға түсіру керек сейсмология бағытында. Сөйтіп жылдан кейін қосымша үш жылда магистранттарды қосымша мына институттарға жұмысқа алып, жартылай айлық төлеп, жағдайын көтеріп, соларға мүмкіншілік жасап, магистранттарды тақырыптар беріп, осы саладағы іс жүзінде жұмыстарға көрсетіп, тез арада дайындап алуымыз керек. Онсыз болмайды. Жаңа айтып өттім, енді көпшілік ұстаздар бүгінгі жанында жоқ, жоқтың қасы емес, жоқ қазіргі.
айттым ғой, біз оқытқа, біз қатарында шалдар мен кемпірлердің бәрі дүниеден өтті. Сондықтан мына жастардың білім жағы өтті қазіргі енді ол да белгілі. Дегенмен амал жоқ, солардың арасынан ұстаздыққа шақырып, бұл саладағы жан-жақта оқу керек, білім алу керек, дайындау керек. Тез арада бұл уақытты күттірмейді. Вот бакалаврды бітіреді екен, ертең магистратураны бітіреді екен, соны күтіп отырудың уақытша оған. Сондықтан әзірде бірден магистранттар дайындап, көпшілік керек жоқ, көп адам. Уақытында біз 20 адамнан жылына дайындадық, 4-2 орыс тобын, қазақ тобын, сон мына жансая сон бірінде екінші жылға. 20 адамдай, 30 адамдай жылда керек жоқ сейсмологияға бағыттан. Жылына 6-7, 10-ға дейін адамды дайындап шықсақ, оның арасында уақытта оқи алмай алатындары болады. Соны 5 маман жылына келіп тұрса, осы бағыттағы, онда тез арада біз бұның ғылыми, инженерлік жағынан білікті мамандармен қамтамасыз етуге мүмкіншілігінде жеткілікті болады. Саннан қарағанда сапаға мән беру керек дегенді айтқыңыз келіп отыр. Әрине, әрине, әрине. Жансая ханым, Алқотаға айтқандай, мәселені осызбен шешуге бола ма? Геофизиктерді сейсмология мамандығына даярлау арқылы бұл проблеманы шеше аламыз ба? Әрине, толықтай мен Алқотаға қосыламын. Біз бакалавр, қазіргі таңда бакалавр ашу басты міндет болып тұр ғой, ал бірақ бізде сейсмология мамандығы бойынша магистратура бар. Бірақ ол жерге біздің жастар көбісі бара бермейді. Қазіргі таңда 2-3 ғана біздің осы институттың мамандары сол жерде оқып білім алып жатыр. Олардың өзі жеткіліксіз. Егер білікті нағыз мамандар болатын болса, әрине сейсмологияның жағдайы оңға қарай бұрылады деп ойлаймын. Ал не себепті бармайды? Оқу бәлкім қиын бекен? Оқу қатты қиын деп айта алмаймын. Білмеймін, қызығушылық жоқ. Сол біріншіден жаңағы келет қазіргі жастар бірінші айлықты сұрайды. Айлығы қанша деп. Сосын айлығын естігеннен кейін теріс бұрылып кетіп қалады. Сол себептен содан да шығар деп ойлаймын келмейтін себептері. Жансая ханым, енді жасырын болмаса, қазіргі кезде орта айлық қанша сейсмология саласында жұмыс істейтіндердің? Инженерлер 150-170 мың алады. Ал ең жоғары жалақы? Ең жоғары жалақысын білмедім. Енді 150 дегеніміз әрине жастарды қызықтыратын ақша емес, жастарды қызықтыратын еңбек ақы емес. Бірақ бұл жерде қалай болғанда да ұлтжандылық тұру керек сияқты, иә? Патриоттық сезім одан кейін барып біртіндеп білімді жетілдіру арқылы сол жалақыға жету мақсаты болса, бәлкім бұл жерде сәл де болсын жастардың үлесі тиермет. Осы салаға бір оң ықпал етермет дегенде ой келеді. Бізде үгіт-насихат жұмыстары көптеп жүргізілу керек. Әрбір университеттерде, мектептерде, кез келген жерде сейсмология мамандығына жанашыр жандар табылады ғой. Сол себептен мүмкін үгіт-насихат жетіспей жатқандықтан бұл мамандықты онша білмей жатыр ма, сондай жұмыстар жүргізілу керек. Алқот мырза, сіздің ойыңызша енді осы салаға жастарды қызықтыру үшін жалақыдан бөлек тағы қандай шаралармен тартуға болады? Бұл сала, ғылым саласына жастардың құштарлығы енді жаңа айтқандай онша емес шындығында, айта кетейік. Негізі қазіргі көбісі жастардың жаңағы экономист, юрист деген сияқты баяғы қалыптасып қалған соларға қарай ыңғайлы балдар, жастар. Дегенмен 1976 жылы мына институт ашылды ғой. Сол ашылғаннан кейін сол кезде институттың директоры болып академик Жақан Сүлейменов деген ағамыз болды. Соғысының күшімен институттың қасынан 5 қабатты үлкен үй салынды. Бұл үйді сол
институттың экспедицияның қызметкерлері үшін деп салынды. Арнайы жоғарыдан рұқсат алды. Енді бүгінгі жағдайда ондай мүмкіндік болмағанмен жатақхана ретінде сол сондай бір мүмкіндіктер болса деген ойым бар. Өйткені көпшілік мына қазір енді мемлекеттік тілде ауылдан келген балдар бар. Бірінші рет олардың ең алдымен жатақхана тұратын жер қызықтырады. Екінші жаңа айтқандай айлық жарплаты дейміз. Солай қызықтыратын да бар. Әлде де солардың құштарлығын өсіру үшін де үгіт насихат жұмыстары бар. Міне осының бәрін жан жақты қолдану керек. Сонда келетін балдар да өзі болу ықтимал. Осыны тек қана Алматыда отырып емес, ауылға еліге барып мектептердің арасында мына қауіпті аймақтар Қазақстанның жаңа айттым 35-40%-ында жер сілкінісінің қауіптілігі жоғары. Сол жерлердің мектептеріне барып үгіт насихат жұмыстарын жүргізу керек. Біз мына Мияниде жансая білет университетте Сәтбаев университетте жұмыс істеп жүргенде жазда университетте мұғалімдердің демалыс кезінде осында командир қойып шығарады әр жерге мұнайлы аудандарға басқа әр саладан қай жерде мамандар қажетті соларды біледі. Мектептерде үгіт насихат жұмыстарын жүргізеді. Қандай ғылым саласы қалай оқу керек, не бітіру керек, не беріп шығасың, келешегің қалай болады, осының бәрін жүргізсең мүмкін құштарлықты көбейтуге мүмкіндік болар деген ой бар. Бәлкім бұл саланы мектеп бағдарламасына да бір бөлім ретінде енгізу керек те шығар. Мектеп бағдарламасында ертерек мына нағылдейді пән болатын арнайы. Қауіпсіздік пәні деп аталады, сол кезде қазір білмеймін енді. Сондай осындай жалпылама бір мүмкін міндетті түрде емес қосымша сабақтарда осы пәндер туралы айтып түсіндіру керек. Жер сілкінісі апат кездерінде өзі мына алдымен қорғансыз қалатын балдар, жастар, мектеп оқушылары. Мен ертерек кезде Алматының мына институт институт емес гимназия космическое предоведение деген бір. Сонда баяғы 1988 жылы Спитактар менеджерінде 10 балдық жер сілкін. Сонда 3 айдай болдым, көрдім бәрін өз көзіммен. Сол жерде зерттеулер жүргізіп, станция қойып, біз көмектестік. Москвадағы советтің ұсынысымен. Келгеннен кейін сол мектептерді аралап соған лекция оқыды. Мектепте жастарға 8-ші класс, 6-шы, 7-ші класстан бастап. Сол кезде мектептің директорының орынбасары профессор Ибрагимовтың кісі болатын марқұм болып кетті. Космическое предоведение. Сонда балдарға ерсіліктің неге не, қалай сақтана көрі, қай жерде болады, қалай болады. Олақын жағдайда, далада, іште, қызметте, далада жүрген осының бәрінде сақтауын дедерін қасында 2-3 көмекшілерім болды. Солармен 2-3 жыл бойы жүргіздік біз. Сөйтіп министрлікке хат жаздым. Ол кезде министрлік жоғары оқу барлығы бірге болатын қалам барлығы. Бірақ дегенмен де қолдаушы болмады ол кезде. Солардың бәрін мектепке ауыстырып бүгін әдейі пән енгізіп, немесе пән болмаса мына курстық материалдар бар ғой, сол жерде қосымша жүргізіледі. Жетіледі. Сонда жүргізейік деп бағдарлама жазып жіберіп едім. Мұнан аумал төкпелі заманда оның бәрі ұмытылып қалды енді. Солардың бәрін жалғастырса деген ойым бар. Арқуат мырза, бәлкім сол ұсынысты осы жолы тағы жіберіп көру керек шығар. Енді ойымда бар дегенмен бәріне қол жете бермейді ғой. Ойдың бәрін іске асыру керек. Ондай да ойым бар. Қазіргі ашқан министрлікке сондай бір ұсыныс жасасам ба деген ойым бар. Бірақ алдымен қазіргі мына сейсмологияның бүгінгі таңдағы жағдайын жақсартып алуымыз керек. Онсыз алға тартып жүру мүмкін емес. Әрине. Осындай көп ойлану керек деп ойлаймын. Енді ойланып жатқан адамдар да бар шығар. Жоқ, кеше ғана естідім осы ғылым министрлігі 4 миллиардтан ақша бөлінеді екен дегенде сейсмология саласына. Сонда қаражатты игеру керек қой. Кім игереді оны? Баяғы халықтың арасында айтады, шопырсыз машина жүрмейді дейді. Сол сияқты жаңа құрылғылар сатып алуға да болады. Ондайындайтын жерлер көп. Бірақ көршілес елдерде
Америка, Жапония, Қытай жерлерін олардың да алғой. Бірақ оны құрылғыларды қойу көрек, оны бақылау көрек, орнату көрек. Ғылыми оған директорды талдау көрек. Осының бәріні білікті, білімді мамандар көрек. Ал сол бөлінгі миллиардтыған ақшаны қалай егіреміз. Әңгіме сонда олды. Жан жаққа шашырап кетпей ма? Ғылымға да осы салаға тікелей келген нәрсені ұқыпты дұрыста пайдаланса деген ой бар. Жақсы түйін жасадыңыз аға. Бізге берілген уақыт аяқталды. Сондықтан Жансая ханым өзіңізден де бір түйін сөз сұрайын. Одан кейін қоштасамыз. Сонымен бұл саланы дамыту мүмкіндігі бар ма? Қорытынды түйініңізді айтып өтсеңіз. Әрине дамыту мүмкіндігі бар. Жаңағыдай мамандарды даярлап, жастарды тартып, станциялар ашып, оларды дамытып, ғылым саласына біраз үлес қосуға болады. Және бұл бастамалардың жүзеге асырылуына сіздер дайынсыздар ма? Әрине дайынбыз. Әрине. Жақсы. Олай болса енді алдағы уақыт осы сейсмология саласында жаңа бір тың жаңалықтар жүзеге асырылады деген ойдамыз. Ең бастысы оның жемісін халқымыз көрсін деп тілейміз. Ең бастысы қауіпсіздікте, амандықта өмір сүрсін деп тілейміз. Сіздерге байланысқа шығып, уақыт бөліп, толымды ақпарат бергендеріңізге көп-көп рахмет. Амандық болсын. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.